Солтүстік Қазақстан облысы Саумалкөл ауылында Батырлан Шәкішев деген жас жігіт бастау бизнес жобасына қатысып, аудандағы алғашқа білім беру кешенін ашты. Қазір онда 100 шақты бала түрлі үйірме сабақтарға қатысып, өздерін өзге қырынан танытып жүр. Бүгін бізде жаңа тақырып, ол бізде what is this, яғни бұл не? Бұл ағылшын сабағы. Үшінші сыныпқа көшкен Диана Зекентаева жазғы каникулында демалып қана қоймай, шет тілін жетілдіріп жүр. Ол осында күнде келеді. Маған ағылшын тілі ұнайды, өйткені біз анда қызықты тапсырмалар орындаймыз. Ағылшын тілінде мен сөйлемдер оқаламын, мәтіндер, әндер айталамын. Сосын сұрақтарға жауап беремін. Білім беру кешеніне Даянамен бірге 100 шақты бала келеді. Олар менталды арифметика, жылдам оқу, көркем жазу, шахмат, би, текше жинау, қолтамбалы өнер секілді үйірмелерге қатысады. Мектепке дайындалады. Бізде енді кішкентай үйренем деген 4 жастағы да бала бар арамызда. Біз енді бұларға көбіне қазақ тілінен береміз. Қазақ тілін үйренуге және міне математика сабағы, сауат ашу болсын, әр сабақтар жүреді бізде. Ата-аналардың арманын Батырлан Шәкішев орындады. Ол бастау бизнес жобасы бойынша Айыртау ауданындағы алғашқы білім беру кешенін ашып отыр. Мақсаты біреу ғана. Сатын менің балаларды оларға білім беру, сол талантты ашу балалардың. Сол робототехника компьютер курсына сұрап отыр. Биыл облыста бастау бизнес жобасы бойынша 1000-дай адам кәсіпкерлік курсынан өтеді. Оларда 25 жастағы Батырлан секілді батыл қадам жасап, бизнесмен бола алады. Солтүстік Қазақстаннан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Хабар 24.